Оңтүстік Қазақстан облысының Ордабасы ауданында алғаш рет ешкі сүті өнімдері шығарыла бастады. Аймақта осы мақсатта арнайы кооператив құрылды. Жаңадан ашылған шаруашылықтың жұмысымен танысқан облыс әкімі Жансейіт Түймебаев жаңа кәсіпті дамыту қажеттігін атап өтті. Нидерланд елінен ешкінің Занен деген сүтті тұқымы сатып әкелінген. Біздің ешкілер күніне 1,5-2 литр сүт берсе, ал занендіктер тәулігіне 5-6 литр өнім беруге қауқарлы. Сондай-ақ өте өсімтал келеді. Қазір мұнда 500 бас ешкі бар. Сондықтан болашақта 6000-ға жеткізу жоспарланып отыр. Жалпы құны 1 миллиард 829 миллион теңге. Әртүрлі продукция жасадық қазір. Сүт өнімдерін әртүрлі майлықта, айран әртүрлі майлықта, сметана, творог, йогурт, қорт, май сондай продукция шығардық. Ертең оборудование келгеннен кейін сырлардың түрлерін шығарамыз. Жаңағы мягкий, твердый, плавленный дейді, моцарелла деген, рикотта деген продукциялар шығарамыз.